Дене тәрбе һәм спорт тарауы арқалы саламат тұрмыз тәрзін ұғыт нәсетлі ұмашқалы әм шешімлер. Пайтақтымыз ауыт республикалық үлімі әмелі конференция ұсы атамада болды. Хазір ұсы қаққында. Республикасы спортты араважыландыру жоқары һәм орта арнаулы білімлендіру министерліклері. Узбекистан мәмлекетлік Дене тәрбе әм спорт университетін өкіс педиал менен біргерікте өткерілген оқу орындарының профессор оқытушылары тарау қанигелері студент жастар өз баянатлары менен қатынасты. елімізде дене тәрбе һәм спортты ғалабаластыру социалдық саясаттың аhметлі жөнеліслері етіп белгіленген себебі спорт арқалы халық саламаттылығы беккемленеді һәм жас avlaтты саламат aм етіп тәрбиялау bilеn біrgе jamiyatda саламат тұрмыс тәрізіне ерсіледі республикамызда мәрте marta o'tkaріліпатырған бұл конференцияда спорт тарауы үшін тәжірибелі кадрлар ham тренерлерді таярлау barkamol aуlatni қаalblashtiruде физикалық тәрбияның болашақ спортшы тренерлердің кәсіптік шеберлігін асыру Қалабалық спорттың ахмиеті қабілетлі спортшыларды таңдау таярлау һәм шеберлігін асыру тарауға заманауи технологияларды еңгізуге бағдарланған мәселелер күн тәртібінен орын алды бұнан тысқары баянатшылар тарапынан спорт тарауында алып жатырған реформалар олардағы машқаланың шешімін табу һәм сапластыру де айтылды ә, бұл конференцияны өткеруден тикарғы мақсат мемлекетіміздегі дене тәрбие va спорт тарауы қанигелері жоғары оқу орындарының профессор оқытушылары жас ілімпаздар студент жастармен біргелікте ұсы осы мәселеде ілімиy жұмысларды додалау оларды әр taraflama анализ етіп шығу сондай ақ жаңадан жаңа идеяларды жаңадан жаңа пікірлерді қалплестыру болып табылады өзара тәжірибе алмасуда мақсат етіп қойылған біз ойлаймыз бұл конференция өзінің мақсетіне жетеді ә, республикамызда дене тәрбиесіан спорт рауашландыруға Саламат тұрмыс ен жайдыруға ахмет ғын конференция болып табылады сондай ақ конференцияда заманауи шариғатта физикалық тәрбие һәм спорт тарауындағы алып барылып жатырған реформалардың инсан тұрмысындағы ақметін көрсетіп беру дене тәрбие һәм спортты кең үгіт насихаттау арқылы зиянлы әдеттерге қарсы иммунитетті қалыптастыру һәм рауаждандыруға бағдарланған ғылыми тікарланған педагогикалық амели пікір һәм ұсыныстарды іслеп шығу керектігі де әтибарға алынды. Конференция соңында көрілген мәселелер бойынша қанегелердің пікір ұсыныстары білдірілді.